Бірегей нысан енді Жамбыл ауданында салынбақ. Өңірге жұмыс сапармен барған премьер-министр Әлихан Смайылов тазарту технологиясының құрылысын тездетуді тапсырды. Сондай-ақ үкімет басшысы қуаңшылықтан шығынға батқан шаруаларға көмек көрсетілетінін айтып қуантты. Үкімет басшысы Таразға келісімен алдымен қаланың қалдық сулары төгілетін аумаққа ат басын бұрды. Осыдан 60 жыл бұрын 92 су жинағышымен пайдалануға берілген нысан аузына дейін толып апат алдында тұр. Былтыр тағы 12 сүзгі бассейні қосылды, бірақ су тазарту жүйесі болмағандықтан елді мекендердің тынысын тарылтып тұр. Әрі жер асты суларына да қосылу қаупі бар. Енді жаңа кешені салуға жет. Үш сатылы тазалау кешенінің жобасы 2028 жылға жоспарланған. Жоба жүзеге асқан жағдайда тәулігіне осында құйылатын 100 мың текше метр сарқынды су биологиялық және механикалық тазартудан өтеді. Қауіпті химиялық қалдықтары жойылады. Нәтижесінде шайынды су мен егіс алқаптарын суаруға мүмкіндік туады. Қазір мұнда тәулігіне 70 мың текше метр кәріз суы құйылады. 217 гектар аумақтың көлемі артып барады. Сондықтан үкімет басшысы құрылысқа келесі жылдан бастап кірісуді тапсырды. Бұл жұмысты жеделдету қажет. Қазір Тараз қаласы өсіп келеді, халықтың саны өсіп келе жатыр. Сондықтан мынау коммуналдық инфрақұрылымның жеткілікті болуы өте маңызды. Әкімдік тарапы жол картасы бойынша алғашқы зерделеу жұмыстары жүріп жатқанын жеткізді. Бұл бағытта Еуразиялық қайта құру және даму банкімен 300 мың евро бөлінген. Сондай-ақ үкімет басшысы дала диқандарымен де жүздесті. Ағын су тапшылығынан алқаптары қураған шаруаларға көмек қаржы берілетінін жеткізді. Ведомствоаралық комиссияны жібергенбіз осында. Олар 3-4 аудандарды аралап көрді, өз көздерімен растады. Сондықтан біз үкімет мемлекет тарапынан көрсеткен көмегіміз солардың шығындарын өтеп беру биыл. Сондай шешім қабылдадық. Енді үкіметтің резервінен осы тамыз айының аяғына дейін барлық есептерді әкімдік реттейді, сосын үкіметке енгізеді. Сонымен ойлаймыз, қыркүйекте ме? Қыркүйектің ішінде әкімдікке аударамыз ақшаны. Министрлер кабинетінің басшысы шаруалар үшін су үнемдеу технологияларына субсидия көлемі артатынын, әрі ұңғыма қазатын қожалықтарға 80% субсидия төленетінін айтты. Сондай-ақ Әлихан Смайылов су каналдарын жаңғырту жұмыстарын аяқтауды тапсырды. Шаруалар игілігі үшін аймақта 14 су қоймасының салынатынын мәлімдеді. Оның ең ірі үшеуі республикалық бюджеттен, шағын 11 су қоймасы жергілікті қазынадан қаржыландырылмақ. Данияр Әлімқұл, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы.